Кеш жарық, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып. Студиямыздың бүгінгі қонағы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басқарма төрағасының орынбасары Ерік Байжүнісов. Ерік әбенұлы, қош келдіңіз студиямызға. Әңгімемізді адам бастайық. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі елордадағы кейбір медициналық мекемелердің мына тегін көрсетілуі тиіс қызметтерге ақша талап еткені және артық құжаттар сұрағаны анықталып жатыр. Бұның бас себебі неде? Бұны кім қадағалайды? Қандай шара қолданылады бұған? Бұл ең бастысы айта кететін жағдай, бұл үлкен бір шараның бастамасы ғана. Өйткені осы күнге дейін өздеріңіз білесіздер, мына бұқаралық ақпарат құралдарында неше түрлі шығарымдарда халықтың қандай медициналық қызмет тегін көрсету керек, қайсысына ақы төлеу керек, соны әлі күнге дейін беймәлім болғандықтан көптеген кейбір біздің мекемелерде өкінішке орай кейбір дәрігерлер, медбикелер осының арасында жүріп кішкене қаражат табу көздерін айландырған, жасырмау керек. Соның бәрін анықтап әшкерелеп қазірден бастап шара қабылдану үшін үлкен осындай шара қабылданып жатыр денсаулық сақтау министрлігі мен жаңағы мемлекеттік қызмет агенттігін қосып. Бұл негізінде дұрыс істелінген шара, өйткені сол арқылы біз қазір халыққа, біздің дәрігерлерге, ақ халатты жандарға жеткізуіміз керек. Яғни бұрынғыдай заман болмайды. Қазіргі кезде мына міндетті медициналық сақтандыру жүйесін қосқалы бері енді әр бұраудың сұрауы бар деген сөз. Яғни әр көрсеткен көмектің, әр көрсеткен медициналық қызметтің өзінің төлемі бар, құны бар. Соны өкімет төлеген. Оның үстінен ешқандай ақша алуға, басқадан пара алу деген сияқты сөзді қазір доғару керек. Соған қазірден бастап бәрі дайындалсын деген сияқты сондай бір белгі деп бұны түсінген дұрыс. Сондықтан бұндай шараларға ары қарата жалғаса береді. Түсінікті. Енді мына дүниежүзілік денсаулық күніне байланысты бізде қандай шаралар өтіп жатыр? Олардың мақсаты не басты? Дүниежүзілік денсаулық күнінің негізгі мақсаты жылында бір рет осындай осы бір сәуір күнінде халықтың назарын денсаулық сақтау саласына, денсаулыққа деген бір көзқарасына тағы бір өзгерту, соларға назарға алу деген сөз. Бұл дүниежүзілік үрдіс бұрыннан 50 жылдан астам келе жатқан жағдай. Оның негізгісі мына әр мемлекеттің өзінің мемлекеттік көрсеткіштері бар. Біз әрі жалпы ішкі өнім, экономика жағына көп назар аударамыз да, кейде халықтың тұрмысын, халықтың әл-ауқатын көрсететін денсаулық сақтау саласында да біраз көрсеткіштер бар. Соған қарай, мысалға басқа мемлекеттер, өзге мемлекеттер сол мемлекеттің әлеуметтік жағдайын, ол жақта ол халықтың денсаулық денсаулығының деңгейін көрсететін көрсеткіштерді салыстыру арқылы сол елдің әлеуметтік саясатына баға беруіне болады. Соған қатысты осы күні біз өзіміз тереземізді теңестіріп, басқа елдермен салыстырып, біз қайдамыз, ел қайда кетіп бара жатыр сияқты көптеген сұрақтарға көңіл бөліп, дәрігерлердің біздің қоғамдағы рөлін тағы бір басып нақтылап өтіп кететін күн осы. Сондықтан осындай. Енді жалпы осыған байланысты сіз айтып отырған мәселеге, біздің халық өз жастайынан денсаулығына қарауға негізі көп дағдыланбаған десек те болады. Бұның қазір салдары қандай болып жатыр? Оның салдары былай, бір ауызбен сөз айтқанда бір құрғақ статистиканы келтірейін. Біздің денсаулық сақтау саласында әр күн есептегенде бізде 850 мыңнан астам адам ауруханаларда емделеді. Яғни жылына 3 миллион халық біздің ауруханаларда емделеді деген сөз. Бір күнде бізді Қазақстанда 5,5 миллион адам бір жылда жедел жәрдем автокөлігін үйіне шақырады. Бір күнге есептегенде ол 15 мың деген сөз. Ал тағы бір цифрді айта кетейін, біздің емханаларға, поликлиникаларға жылына 126 миллион рет қазақстандықтар қоңырау соғып барып тұрады. Бір күнге есептегенде 347 мың адам. Сонымен біздің денсаулық сақтау саласының басқа саладан бір өзгешілігі, біз 365 күн жұмыс істейміз. Тәулігіне 24 сағат жұмыс істейміз саламыз. Сондықтан осындай бір үлкен мәселені ары қарата жалғастырғанда біз сол тек ауруды емдейтін ғана салаға ары қарата жалғастыра береміз бе? Жоқ, аурудың алдын алу, профилактикалық жаққа көбірек мән бөлеміз бе деген сұрақ бұрыннан бері талқыланып келе жатыр. Қазіргі мына осы соңғы 3-4 жылда біздің алған мойнымызға алған бағдарламалар негізінде осы жүйені профилактикалық алдын алу жағына өзгертсек, сол өкіметке де тиімді, халыққа да тиімді болады. Сол арқылы біз халықтың өмір сүру жасын ұзартуымыз керек, оның денсаулығын жақсартуымыз керек деген сияқты сол сұрақтарды бірігіп шешу мүмкін. Осыған байланысты қазір айта кетіңізші, бізде жалпы халық арасындағы өлім жітімге негізінен қандай аурулар себеп болады? Жаңағы ең басты өлімнің себебі жүрек қан ауруларының.
бірінші орында тұрған сол себепті. Екінші орында қатерлі ісік, үшінші орында асқазан, бүйрек аурулары. Солар бәрін қорыта келгенде негізінде 5 себеп бар. Сол 5 себептің 5-еуін де 5 ауруды да алдын алуға болады. Яғни адам өзінің салауатты өмір салтына жүктеніп, соларға ауысып, күнделікті ішкен, жеген тамағы, тұрмыс салтын өзгертсе, сол арқылы біз арғы түбінде халықтың ауру көрсеткіштерін төмендетуге болады. Және бір себеп дер кезінде қаралмайды, келмейді, солай ғой. Әрине. Керек жылына адамға қажеттігі жылына бір рет барып емханаға медициналық тексеріс немесе скрининг өтсе болды. Сол кезде біздің қазір әр емхананың ішіндегі біздің қондырғылар, медициналық аспаптардың бар, сол 5 жаңа айтылған негізгі себептерді тексеруге толық мүмкіндік жасалған. Тек әр адамның өз басының, өзінің денсаулығына деген көзқарасы ғана керек. Енді Ерік Әбенұлы, тағы бір мәселе бар. Қазір біздегі Қазақстандағы жалпы денсаулық сақтау саласында басты қандай проблемалар бар? Ол қорланған мәселелерді шешу үшін не істеу керек? Ең басты проблема қазір қаржы жетіспеушілігі. Жаңағы айтылған әңгіменің бәрі бүкіл жүйені көтеру үшін қаржы көзі керек әрине. Сондықтан мына міндетті медициналық сақтандырудың негізгі мақсаты осы салаға қажетті қаржы көзін тауып, соны жаңа айтылған бүкіл қызметтердің бәрін дұрыстап қаржыландыру. Сол арқылы біз жаңағы әр ауруханадағы, әр емханадағы науқастардың бар емделуіне қажетті деңгейдегі жағдай жасауымыз керек. Дәрі-дәрмек бар оның арасында көптеген сұрақтар шешу үшін. Әрине, сол арқылы ары қарата біздің түбегейлі біздің проблемаларымыз әрине ол кадр жетіспеушілігі. Ол бірінші орында тұрған қазір елді алаңдатып отырған. Сол қазір кадрлардың кәсіби деңгейі, қазіргі институтты бітіріп жатқан біздің де болашақ дәрігерлерімізді сол ауруханаларға алып жетіп, оларға қажетті жағдай жасап, соларды жұмысқа тұрғызу. Соның бәрін қалыптастыра келе біз елдің арасында, халықтың арасындағы дәрігерлердің кәсіби статусын көтеру. Соларға қажетті жалақы беру. Ерік Әбенұлы, студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, біздің студияда бүгін қонақта болған әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры басқарма төрағасының орынбасары Ерік Байжүнісов болды.